Сәлем баршаңызға. Бүгін мен сіздерге аджика жасап көрсетемін. Өте дәмді, күн салқындағанда қысқы мезгілде дайындап алсаңыздар болады. Видеоны соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Каналыма тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Өзі 3-ақ заттан жасалады. Бізге алдымен әбден жуылған қызанақ қажет, және ащы бұрыш, сарымсақ қажет болады. Сарымсақты мен алдын ала салқын суға салып қойдым, өйткені қабыршағы жақсы ашылу үшін. Жуылып тазаланған қызанағымыздың үстіне қайнап тұрған ыстық суды құйып, жарты сағатқа қоямыз. Өйткені қызанақтың қабығы жақсы ашылу үшін. Салқын суда тұрған сарымсағымызды, оны да тазалап аламыз. Енді дайын болған қызанақтың сыртқы қабығын аршимыз. Көріп тұрғандарыңыздай, осындай әдіспен жасасаңыздар, тез аршылады. Қабығы аршылған қызанақты ет тартқыштан өткізу үшін турап аламыз барлығын. Барлығын турап дайындап алдым. Енді қызанақты, ащы бұрышты, сарымсақты барлығын ет тартқыштан өткізе бастаймыз. Сіздерге ескертетін, қызанақты базардан алған кезде қып-қызыл болып тұрған қызанақты алсаңыздар болады. Түсі де әдемі болады. Қып-қызыл болып. Үстіне 1,5 ас қасық тұз салдым. Енді әбден жуылған баклажкаға аджика, дайын болған аджикамыз құямыз. Сөйтіп тоңазытқышқа салып қоямыз. Мен үнемі жыл сайын осыны жасаймын. Жолдасыма, ұлдарыма жақсы ұнайды, жақсы көреді, тамаққа қосып жейді. Сіздер де жасап көріңіздер, өте оп-оңай. Міне осы дайындаған мөлшерде 2 баклажка шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Керемет, тамақта қосып жегенде тәбеттеріңіз ашады. Түсі де әдемі болды. Сіздермен бірге болған Жанар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қажетті заттардың мөлшерін описание бөліміне жазып кетемін.